Қаладағы садовый тұрғын алабында екі бас қойдан күл ауруы анықталды. Енді аймақ 20 күнге карантинге жабылуы мүмкін. Оқшаулау арқылы дезинфекция жүргізіп, аурудың алдын алуға мүмкіндік туады. Айта кеткен жөн, күл қауіпті ауру, әсіресе ол күз бен қыста өршиді. 42-23 күні қалалық ветеринарлық станция хабар келіп түскен, садовый тұрғын алабынан екі қой ауырды деген. Ол ветеринарлық мамандар барғаннан кейін оларды күл ауруына алдын ала диагноз қойып, сол кезде пат материал алып, облыстық ветеринар лабораторияға жеткізеді. Содан кейін жедел хабарламаны қалалық вет инспекцияға береді да, кеше 29 күнге, 29 қыркүйек күнге облыстық ветеринар лабораторияның берген диагнозы бойынша күл ауруы анықталып тұр бүгінгі күнге. Енді осы бойынша қалалық әкімге қалалық ветстанция вет инспекция атынан ұсыныс берілді. Ертең қалалық әкім шешім шығарғаннан кейін карантин жарияланады.